Есімім Саят болады, Алматы қаласынан, жасым 46-та. Бұрын тендермен айналысып жүргем, 3 жылдай болды, бір орында қалып қалғанмын, Сеновкада. Сонда осы Бақытжан мырзаның жарнамасын көрдім, келдім. Бір жағынан үлкейткім келді ауқымды. Оқуды бітірдік, жақсы команда болдық, достар таптық, жақсы әсерде болдық. Көп сабақ үйрендік, кайдзенді үйрендік, өте керемет әсер. Тендерге қатысыңыздар, тендер оңай, ынта болса, жұмыс істейсіздер. Үйде отырып, үйде заказ беріп, үйден жібере беруге болады барлығын. Жарнама көп енді. Бақытжан мырзаны таңдағаным қазақтылығы, одан кейін жаңағы шығып жатқан студенттерден жақсы нәтиже де көрсетіп жатыр. Соны қарап, зерделеп, зерттеп, осы кісіге жазып, өзім осы курсқа қатыстым. Айына 1 миллион теңгеден табыс табуға болады. Көзіміз көріп отыр, үлкен суммада, 100 миллионға дейін ұтып отырған уже жігіттер бар. Инвестиция алып, осы кісіден инвестиция алып, 100 миллион теңгенің.